Жетістіктер мен алға қойған мақсаттар. Бүгін облыстық кәсіподақ ұйымдарының өкілдері өткен жылы атқарған жұмыстарын баяндады. Қазіргі күні бастауыш кәсіподақ ұйымдарының қатарында 63 мыңнан аса солтүстік қазақстандық бар екен. Былтыр белсенді жастар өңіріміздегі жұмысшылардың құқығын қорғау бағытында ауқымды жұмыс атқарыпты. Толырақ тілшіміз баяндасын. Соңғы 12 айда өңірдегі кәсіподақ ұйымдарымен атқарылған шаруа ауыз толтырып айтарлықтай. Бірлестік мүшелері солтүстік қазақстандықтардың жұмысына барынша жағдай жасап, лайықты жалақы алып, еңбек демалысына уақытылы шығуын қамтамасыз ету үшін біраз тер төккен. Жұмысшылардың әлеуметтік мәселелерін көтермейінше кәсіподақтың жұмысы әрі қарай жүре алмайды. Міне осы салада ең басты басымшылық жолдауда да атап көрсетілді, ол жалақы мәселесі. Мынау жұмыс берушілердің өзі көп жағдайда жалақыларды жасырып келеді. Оларды бұлай істемеу үшін қандай жолдап табу керек деген сұрақтарды үкіметтің алдына президент қоя білді. Конвертке салынып беретін жалақылармен күрес өңірде белсенді жүргізілді. Бұл облыстық кәсіподақтар орталығының өткен жылғы басты жетістіктерінің бірі. Себебі қазір өңірдегі мекемелердің 98%-ында 5 мыңнан аса ұжымдық келісімшарт жасалған. Жұмысшылардың құқығын қорғауды көздеген бірлестіктің қатары былтыр 6,5 мың жерлесімізбен толығыпты. Жергілікті кәсіподақ ұйымының жанындағы татуластыру орталығы да жемісті жұмыс атқарып келеді. Былтыр өз проблемаларымен мамандардың көмегіне теріскеліктер 600 мәрте жүгініпті. Обращение носили различный характер. Бізге жерлестеріміз әртүрлі мәселелер бойынша жүгінді. Бірі кеңесуге келсе, енді бірі сауатты арыз жазуға көмек сұрады. Жұмыс барысында орын алған 24 жанжалды сотқа жеткізбей шеше алдық. Атқарылған шаруа аз емес, алайда 2020-ға да жоспар көп. Оның бірі мемлекеттік қызметшілерге байланысты. 2024 жылға дейін мамандардың саны ел бойынша 25%-ға қысқарады. Где-то с апреля месяца на 5% будет сокращение. Сәуір айынан бастап мемлекеттік қызметшілердің саны шамамен 5%-ға қысқарады. Ертең бұл мамандар жұмыссыз қалуы мүмкін. Сондықтан осы шараға белсене араласып, олардың екі қолға бір күрекпен қамтылуына көмектесетін боламыз. Бүгінде өңірде 1200-ден аса бастауыш кәсіподақ ұйымы жұмыс істейді. Бірлестіктерге 63 мың солтүстік қазақстандық мүшелік етеді екен. Бердімұрат Баймұқан, Эльмира Сәдуақасова, Дарья Пышминцева, Михаил Казачеев, муниципалдық телеарна.